қадірлі телекөрермендер, әдеттегі жаныңызды жақсылыққа бөлер, қайырлы таң бағдарламасында өздеріңізбен қайта жүздесіп отырмыз. Бүгін қаңтар айының 27-сі. Баршаңыздың алдағы еңбек күндеріңізге сәттіліктер тілейміз. Арайда батқан таңымыз әрбір шаңыраққа амандық, шаттық күлкі әкелсін. Бүгін алға қойған мақсаттарыңыз орындалып, жүздеріңізді мұң шалмасын. Ал біз бағдарламамызды бастаймыз. Және де сіздермен бірге мен Жадыра Жандарбекқызы. Деніміздің сау болуы үшін таңғы жаттығудан бастауымыз керек. Олай болса, таңғы жаттығу айдарына кезек береміз. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Таңғы жаттығуымызды бастаймыз. Сіздермен болатын мен Асель және құрбым Райгүл. Келесі жаттығуларымыздың бірі бұл аяқ қимылдары. Біздің табанымызға өте жақсы. Біздің аяқ бұлшықеттеріне өте жақсы көмектеседі. Сондықтан бірге бастайық. Оң аяқтан бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Рахмет. Келесі оң аяғымызды дізеге дейін көтереміз. 1, 2, сол аяқтан 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Аяқ жаттығуларын ары қарай жалғастырамыз. Оң аяқтан бастаймыз, діземізге дейін аяғымызды көтереміз, жанға апарамыз, түсіреміз. Қайтадан сол аяқ, жанға апарамыз, түсіреміз. Оң аяқты көтердік, жанға апардық, түсірдік. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығуларымыздың бірі бұл белге арналады. Сонымен бастаймыз. Қолымызды айқастырамыз алға қарай. Енді еңкейіміз алға. 1, одан төмен 2, одан төмен 3, 4 дегенде отырамыз алға қарай. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Таңның нұрлы сәулесін саған шашады, құсыны ұйқыңды жайла башады, тасыған өзен леп беріп әр күніңе, сәлемім менің алып тодан асады. Саған жетіп, көңіліңді басады деп, біздер бағдарламамыз одан әрі жалғастырамыз. Біздің келесі бейне сюжетіміз сүт қышқылдарының шығу тарихы туралы болмақ, бірге тамашалайық. Сүт қышқыл өнімдерінің тарихы ежелгі заманнан бастау алады. Сақ заманы кезінде көшпенділер мәдениетінде қымыз өнімі белгілі болды. Ежелгі Үндістан, Рим, Грекия, Кавказ халықтары сыр және ешкі сүтінен дайындалған сүт қышқылды өнімдерін пайдаланды. Кейіне ұлттық сүт қышқылды сусындар пайда бола бастады. Украинада қатық, Ресейде простокваш мен варенец, Арменияда мацун, Грузияда мацони, Түркменияда чал. Солтүстік Шығыс Азияда құрынғы, солтүстік Кавказда айран, Қазақстан, Башқұртстан, Татарстанда қымыз, Египетте лебен, ал Болгария, Грекия, Түркияда йогурт дайындала бастады. Ашытқы саңырауқұлақтар мен сүт қышқылды бактериялардың бірлесіп тіршілік етуі эволюциялық даму барысында қалыптасқан. Жалпы сүт қышқылдары өнімдері ассортименті жеткілікті сан түрлі болып келеді. Олар қымыз, айран, шұбат, йогурт, тағы басқа өнімдер бұрыннан белгілі. Қазірде сүт қышқылдары өнімдерінің пайдасы өте зор. Сол себепті де өмір жасын ұзарту мен денсаулықты сақтау үшін күнделікті тамақ рационына айран және қышқыл сүт өнімдерін енгізіп тұру керек. Айтып өтетін бір жағдай, үздіксіз сүт қышқыл өнімдерін пайдалану дененің күш қуатының жақсы болуына және адамдардың өз денсаулығын қалыпты ұстауына әсер етеді. Хабарымызды пайдалы кеңестермен жалғастырамыз. Дәрігер мамандар мәңгілік жас болып қалғыңыз келсе, үнемі қозғалыста болуға кеңес береді. Күніне кемінде 8 минут спортпен айналысу да адам өмірін ұзартады екен.
Сондай-ақ салқын бөлмеде ұйықтау. Кейбір зерттеулер бойынша 17-18 градус температурада ұйықтаған жандар жастығын ұзақ сақтап қалады. Мамандар өзіңізге ұнайтын нәрседен бас тартпау қажеттігін ескертеді. Өмірлік ережеге бағынбайтын шеңберден шығуға да болады. Мысалы, көңіліңіз қалап тұрған тәтті тағамдардан бас тартпаған жөн дейді. Сонымен бірге, бойыңыздағы ашу ызаны іште сақтап қалмай, сырыңызды жақын адамдармен үнемі бөлісіп отыруда адам өмірін ұзартуға септігін тигізеді екен. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды әріптестерім дайындаған пайдалы кеңес айдарына беремін, бірге тамашалайық. Көп адамдар кірсабын өткеннің сарқыншағы, жетілдірілген жуғыш құралдар жоқ кезде ойлап табылған деп ойлайды. Алайда нағыз әйелдер кірсабынның артықшылығын жақсы түсінеді. Міне сондықтан да ол бүгінгі күні де үлкен сұранысқа ие. Бала кезімізден үйреншікті және жақсы таныс кірсабын көптеген пайдалы қасиеттерге ие. Тұрмыста ғана қолданылып қоймай, косметологиялық мақсатта да, тіпті емдеу үшін де қолданылады. Таза табиғи шикізаттан жасалынған кірсабынның қасиеттері көп. Біріншіден табиғи және экологиялық таза өнім. Қатты кірсабын майлы қышқылдардың натрий тұздары болып табылады және өсімдік майлары мен қолдану кезінде оның тұтынушылық қасиеттерін жақсартатын жоғары сапалы арнайы қоспалардан дайындалады. Кірсабын сілтілік балансқа ие, соның арқасында тіпті қатты сіңген кірлерді де кетіре алады. Салқын суда да, ыстық суда да жууға болады. Жүннен тоқылған бұйымдарды кірсабынмен жуу пайдалы екені анықталған. Олар үлпілдек әрі жұмсақ болады. Кірсабынның бактерияға қарсы қасиетке ие екені дәлелденген. Ол медицинада антисептик ретінде қолданылады және өндірістік үй-жайларды тазалау кезінде таптырмайтын құрал. Сондай-ақ адам үшін толық зиянсыз, себебі тек қана табиғи құрамдас бөліктерден тұрады. Ол аллергия тудырмайды, тіпті жас балалардың киімдерін жууға болады және теріні тітіркендіргіш әсері жоқ. Міне кір сабынның пайдалы тұстары өте көп. Қадірменді көрермендер, сіздер қайырлы таң бағдарламасымен біргесіздер. Ұйқысынан жаңа ғана оянған көрермендерімізге күніміз шуақты да нұрлы болсын дейміз. Өйткені таңның атып күнің шыққаны да көпшілік үшін қуаныш. Сондықтан да бүгінгі күндеріңіз сәттіліктерге толы болсын дей отырып хабарымызды жалғастырамыз. Сіздер кішкентай балаларыңызға телефондарыңызды бересіздер ме? Олай болса, оның ішіндегі ойындардың зиян екенін білесіздер ме? Олай болса, біздің әріптестерім дайындаған келесі бейнесюжетті өздеріңізге арнаймыз. Жұмбақ айтып табысатын, әнжір айтып жарысатын, асыр салып далада тай құлындай шапсатын қазағымыздың балдырған ұландары. Ата-ананың құлықсыздығынан ұялы телефон ойынына құмартты. Құмартқан соншалық қой десе қоймай, зар еңірей кететіні үйреншікті жағдай болып қалды. Ендеше ойындар әлемінде балалар соншалықты құмартатын біз сезе білмейтін қандай бір қасиет бар екен? Оның балаларға зияны қаншалықты? Алдымен телефондағы ойын деген не сұрағына жауап іздеп көрейік. Телефон ойындары құрылымы қарапайым. Балалар оңай игеретін, адам қиялындағы дүниені елестете алатын, баурау қуаты күшті, құмарлыққа ұрындыратын ойын түрі. Ғалымдардың зерттеуінше кішкентай балаларды ересек адаммен салыстырғанда, балалардың барша дене бітімі, жүйке талшықтары өсіп жетілу мезгілінде болғандықтан, радиациялық сәуледен зияндалуы ересек адамнан жоғары болады. Кішкентай балалардың бас сүйегі біршама жұқа болатындықтан, радиациялық сәуледен зияндалуы ересек адамнан жоғары болады. Бала денесіндегі су құрамы ересек адамдармен салыстырғанда мол болатындықтан, радиациялық сәуледен зияндалуы ересек адаммен салыстырғанда бір шама жоғары болады екен. Сол себепті телефоннан шыққан радиациялық сәуле балалардың денсаулығына, ақыл ойына оңай кері әсерін тигізеді. Денсаулығына болған зияны мойын төмен салбыратып, ұзақ уақыт бір орында отыру балалардың дене бітімінің түзу өспеуіне ықпал жасайды. Уақыт ұзарса балалардың көзіне зиян келтіреді, қосымша ауру тудырады. Ақыл ойына болған зияны, яғни ата-анасымен әңгімелесу, ақыл насихат тыңдау орайынан айырылып, жабырқау, қырсық, жат мінездерді қалыптастырады. Балалар телефон не компьютер ойындарын ойнауда ата-анасынан, маңындағы адамдардан үйренеді. Сондықтан ата-аналар өздерінен бастап телефоннан ойын ойнауды тоқтату керек. Оның үстіне балалардың қандай адаммен араласқанына, нені үйренгеніне назар аудару қажет. Қазіргі балалар зердесі ерте ашылған. Телефон ойындарын ойнауды тез әрі жақсы игереді дейтін, негізсіз көзқарастан аулақ болып, залалсыз ойыншықпен ойнатып, спортпен айналысуға шабыттандырып, сау денелі болып өсіп жетілуін қадағалаған жөн. Арнамыз
Жанымыздан көз жазбай, біздің шығармашылық топ дайындайтын қазақта ақпараты асыға күтетін көрермендер назарына бүгінде арнай дайындалған апельсин шырының пайдасы туралы бенезікті ұсынамыз. Адам күніне 1,5-2 литр суды ішуі тиіс, ал салқын күні бұл мөлшерді арттырған жөн. Ағзаға қажетті сұйықтықтың басым бөлігін қарапайым таза су құрайды. Бұдан басқа сусындарды да естен шығармаған дұрыс. Олар да біздің денсаулығымызға оң әсерін тигізеді. Әсіресе алма, анар, апельсин шырындары. Апельсин шырыны цедаруменнің тамаша көздерінің бірі. Иммунитетті нығайтып қана қоймай, шаршағаныңызды басады. Ол жүкті әйелдерге өте пайдалы. Құрамындағы фолий қышқылы іштегі нәресте дұрыс дамуына септігін тигізеді. Бұл ретте өз қолыңызбен сығылып алынған табиғи шырын туралы айтып отырғанымызды естен шығармау қажет. Оның тәулігіне бір шыны аяғын ғана ішкен жөн. Және асқазан аурулары кезінде қолданғанда абай болған дұрыс. Апельсин адам ағзасына, әсіресе жүрек қан тамырлары, жүйке жүйесіне аса қажет жеміс. Апельсин шырыны ағзадағы зат алмасу процесін жақсартады. Қант диабеті ауруына шалдыққан адамдарға апельсин мен оның шырынымен айнымас дос болуға кеңес берем. Авитаминоз шаршап шалдығу кезінде де осы жемістің көмегіне жүгінсеңіз өкінбейсіз. Жеміс адамның тәбетін ашып, безгекке ұшырағанның ыстығын алады. Бұл сусын ыстығындары ағзаңызға өте пайдалы. Құрметті көрермендер, сіздер ТДК 42 телеарнасы қайырлы таң бағдарламасымен бірге сіздер. Ал біздің келесі бейне сюжетіміз балаларға жасалатын массаж туралы болмақ, бірге тамашалайық. Бүгінде бала денсаулығы қоғам назарында. Есегенде дұрыс қалыптасу үшін баланың алғаш тай-тай басқан қадамынан әр қимылын жіті бақылау керектігін ескеру керек. Бала ағзасының басты нүктелерінің бірі жүйкенің дұрыс жетілмеуі. Қазір жиіліп бара жатырған құбылыс болып отыр. Қазір балалар жүйке жүйесінің әлсіз болуынан, шала туылуынан, жатырда дұрыс тамақтанбауынан түрлі сырқаттар өмірге келеді. Оның алдын алу үшін ең алдымен балаға массаж жасау қажет. Уқалау барысында сәбидің ұйқы безі жақсарады. Қысылған нервтер ашылып, бойы сергейді. Жалпы бала массажы 4 тәсілі бойынша жасалады. Ол сипау, уқалау, жұмсарту және жаймен соққылау болып табылады. Бір жасқа толмаған балалардың массажы ол бір ай жарым, екі ай уақытында жасалу керек. Массаж жасағанда баланың қандай аурулармен ауыратынын бірінші біліп алуымыз керек. Массаж жарық, жылы, температурасы 25 градустан төмен болмау керек. Бөлменің түсі жасыл, ақшыл көк болу керек. Және массаж сайтын бөлмеде жай ғана Чайковский, Моцарттың музыкасы тұрып тұру керек. Жасалу уақыты массаж таңертеңгілік тамақтан бұрын 30 минут бұрын, я тамақ шалған болатын болса 40 минуттан кейін жасалады. Бала ағзасының дұрыс өсіп жетілуінде массаж және гимнастиканың алатын орны ерекше. Оны 1,5-2 айдан кейін бастайды. Жаттығу комплексі жөнде массаж жасау техникасы туралы балалар дәрігерімен міндет түрде ақылдасқан жөн. Жаттығуда көлемі әртүрлі ойыншықтарды да пайдалануға болады. Қадірменді ағайын, қымбатты көрермен, таңертеңгілік бағдарламамызға берілген уақытта өз мәресіне жетті. Берекені көктен тілеме, еткен еңбектен тіле дейді ұлы Абай атамыз. Ендеше бүгінгі еңбек күндеріңіз табыса келсін. Келесі эфирде қайта дидарласқанша саушылықта болыңыздар. Жүрген кезімді мұңды
жалғаннан іздеп табарсың жаным, жауапсыз қалған сезімдерімді. Арналар саған әндерім дәйім, бәрі де мұңлы, қалай айтайын. Алдыңда сенің таза болайын, мазаламайын. Сырларыңды айтып сарғайған күзге, сағынсаң ізде үмітіңді үзбе. Бірге болуды жазбаса бізге, мазаламайын. Өткенге тастап кете беремін өзіңе деген сағынышымды. Арналар саған әндерім дәйім, бәрі де мұңды, қалай айтайын. Алдыңда сенің таза болайын, мазаламайын. Сырларыңды айтып сарғайған көзге, сағынсаң ізде үмітіңді үзбе. Бірге болуды жазбаса бізге, мазаламайын. Мазаламайын. Сырларыңды айтып сарғайған көзге, сағынсаң ізде үмітіңді үзбе. Бірге болуды жазбаса бізге, мазаламайын. Бірге болуды жазбаса бізге, мазаламайын.